Армысыздар, Алау арнасында жаңалықтар тізгінде Алмас Байдрахман. Қостанай облысында тұрғындарды коронавирустық инфекцияға қарсы ревакцинациялау белсенді түрде жалғасуда. Үшінші дозаны 96 мың адам немесе ревакцинацияға жататындардың 40% алды. Бірақ облыстан төмен көрсеткіші бар өңірлерде жоқ емес. Мысалы, Қостанай мен Лисаков қаласы. Бұл туралы жедел штабтың кезекті отырысында сөз қозғалды. Толығырақ әріптесім тарқатады. Өңірде эпидемиологиялық жағдай жақсарып келеді. Жұқпалы төсек орындардың толтырылуы өткен аптамен салыстырғанда 33%-дан 24%-ға төмендеді. Қазір 370 адам емделіп жатыр. Облыс бойынша 340 мың адам немесе облыс халқының 57%-ы толық екпеден өтті. Арқалық қаласы, Қостанай, Жітіқара және Әулиекөл аудандарында вакцинация деңгейі бойынша облыстық көрсеткіштен төмен. Жоспар бойынша 254409 адам ревакцинациялануға жатады. Оның ішінде 96409 адам немесе 40% қайта егілді. Қостанай және Рудный қалаларында екпе жұмыстары нашар жүргізіліп жатыр. Өңірде екпемен қамту бойынша түсіндіру жұмыстары қарқынды жүргізілсе, аймақтық тұрғыда бұл бағыттағы жұмыстар басқаша ұйымдастырылған. Материалдардың ең көп көлемін Рудный, Лисаков қалаларының және Жангелді аудандарының әкімдіктері берді, дейді Архимед Мұхамбетов. Жедел штабтың отырысында Қостанай қаласының әкімі де сөз сөйлеп, ревакцинацияның жоспары 83 мың адамды құраса, бүгінде үшінші дозаны 22 мың адамға алғанын айтты. Ал ревакцинациялауға жататындардың негізгі контингенті құқық қорғау, денсаулық сақтау, білім беру және мемлекеттік қызмет саласының қызметкерлері. Жасөспірімдерді, жүкті және бала емізетін әйелдерді егу жұмыстары да жалғасуда. Облыс бойынша 10800 адам Pfizer вакцинасымен егілді. Төмен көрсеткіштердің бірі Қостанай қаласында. Екпе алуы тиіс 24 мыңның 9%-ын алған. Денсаулық сақтау басқармасының жүкті және бала емізетін әйелдерге арналған мәліметтері қалалық емханалардың деректерінен айтарлықтай ерекшеленеді. Денсаулық сақтау басқармасы сандарды тіркеуге тұрған кезден бастап есептейтіндіктен, қалалық емханалар қаулы бойынша тек жүктіліктің 16 аптадан 37 аптасына дейін санайды. Бүгінгі күні 2110 адам бірінші Pfizer компонентін алды, дейді қала әкімі Қайрат Ахметов. Қала бойынша Pfizer вакцинасының екінші компонентін 1500 мың адам немесе 6,5% алған. Қайрат Ахметов қала мектептерінде ата-аналарға Pfizer препаратымен вакцинациялау туралы түсіндіру жұмыстары тұрақты түрде жүргізіліп жатқанын атап өтті. Облыс әкімі бұл мәселені тұрақты бақылауда ұстауды тапсырды. Биыл жыл басынан бері Қостанай облысының 150-ге жуық тұрғыны алаяқтардың әрекетінен зардап шеккен. Ерлерде, әйелдерде белгілі схемаларға алдануда. Облыстық полиция департаменті жақында болған екі алаяқтық туралы айтып берді. Нәтижесінде жәбірленушілер миллиондаған теңгеге шығынға батқаны. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Полицейлер ақпараттық технологияларды қолдану арқылы жасалған алаяқтық фактісін анықтады. 17 ақпан күні полицияға Қостанай қаласының 50 жастағы тұрғынан арыз түскен. Ер адам оған белгісіз біреудің жалпы сомасы миллион теңгеден астам шағын несие ресімдегенін айтты. Ол бірнеше микроқаржы ұйымдарынан мерзім өткен төлемдер туралы хабарламалар ала бастаған. Қылмыс жасады деген күдікпен бір тәуліктен кейін 37 жастағы ер адам ұсталды. Сеніміне кіріп, ұялы телефонын алып тамыз айынан. Қазіргі уақытқа дейін микроқаржы ұйымдарынан жалпы сомасы 1 миллион теңгеден астам несие алуға өтініш берген. Ол досының жеке деректерін пайдаланып, 16 микроқаржы ұйымынан несие ресімдеген, дейді. Криминалдық полиция басқармасының аға жедел уәкілі Олжас Мағыпаров. Күдікті қамауға алынды. Ол өткен жылы облыс орталығының тұрғындарына қатысты осындай 7 қылмыс жасағаны белгілі болды. Интернеттегі алаяқтардың тағы бір құрбаны Меңдіқара ауданының тұрғыны болып шықты. Жәбірленушіге банктық қауіпсіздік қызметінен телефон соғып, өздерін менеджермен деп таныстырып, оның шотына рұқсатсыз ақша аударымдары жүргізіліп жатқан. Содан кейін олардан депозиттегі барлық қаражатты алуды, картадан ақшаны қауіпсіз шотқа аударуын сұраған. Жәбірленуші 2 миллион теңгеден астам ақшаның барлығын аударып жіберген, дейді Олжас Мағыпаров. Аталған факті бойынша алаяқтық бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Полицейлер банктерге ақша аудару туралы өтініштер жолдап, ақшаны алған орындар анықталып жатыр. Нақтыланған соң қылмыстық іс аумақтық тергеуге жіберіледі. Полицейлердің мәліметінше, жыл басынан бері облыста 142 адам интернет алаяқтарының құрбаны болған. Қостанай облысының тұрғынының өлімінің мән-жайын облыс полицейлері анықтап жатыр. Ер адам екі айға жуық туыстарымен байланысқа шықпағаны, кейін олар оның жоғалғаны туралы арыз жазғаны. Жоғалған адам үш күннен кейін зорлық-зомбылық белгілерімен табылды. Біраз уақыттан кейін полицейлер қылмысқа күдіктіні ұстады. Толығырақ алдағы бейнематериалда.
Алтынсарин ауданының Сатай ауылының 49 жастағы тұрғынының жоғалып кетуіне байланысты туыстарының арызы бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Олардың телефон арқылы сөйлескенде айтқандай, ер адам соңғы рет 90 айының басында хабарласыпты. Осыдан кейін туыстары хабар алмаған. Ұзақ үнсіздіктен кейін олар өз бетінше іздеуге кірісті, бірақ нәтиже бермеген. Жоғалған азаматтың туыстары полицияға қаңтар айының соңында ғана жүгінген. Басталған жедел іздестіру шаралары аясында істісі жоғалған азаматтың мекен жайын анықтауға бағытталған кешенді іздестіру шаралары ұйымдастырылып, оған 40-тан астам полиция қызметкері тартылды. Полиция арыз бергеннен кейін 3 күн өткен соң 2021 жылдың 3-ші ақпанында жоғалып кеткен ер адамның мәйіті зорлық-зомбылық пен өлім белгілерімен жеке үйден 100 метр қашықтықта қарасынан табылды, дейді Ішкі істер департаментінің криминалдық полиция басқармасының жедел уәкілі Нұржан Қорғанбаев. Бұрын хабар-ошарсыз кету фактісі бойынша қозғалған қылмыстық іс Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің жәбірленушінің өліміне әкеп соққан денсаулыққа ауыр зиян келтіру бабына ауыстырылды. Тергеу аясында сот медициналық сараптама тағайындалып, ол Алтынсарин ауданы тұрғынының зорлықпен өлтірілгенін растады. Сол күні қылмыс жасады деген күдікпен өлтірілген азаматтың бұрын сотты болмаған ауылдасы 1974 жылы туылған азамат ұсталып қамауға алынды. Қазіргі уақытта кінәсін мойындаған күдіктінің кінәсін бекітуге бағытталған қажетті тергеу әрекеттері жүргізіліп жатыр, дейді Нұржан Қорғанбаев. Қалған ақпаратты полиция таратқан жоқ. Марқұмның туыстары қылмыс жасау үшін қолданылған қарудың металл құбыр екенін хабарлады. Ер адам көптеген дене жарақаттарын алғандықтан тіл тартпай кеткен. Сондай ақ жәбірленушілер қылмыс туралы бірнеше адам білгенімен дер кезінде хабарламағанына күдіктенеді. Әрі қарай жалғастырамыз. Қағаз нұсқасында Менделеев кесесінсіз бірнеше камералардың астында үзіліс 3 минутқа дейін қысқарды. Осындай өзгерістермен мектеп оқушылары бүгін ұлттық бірыңғай тестілеуден өтті. Қысқы ОБТ қорытындысымен түлек жоғарғы оқу орнына тек ақылы негізде түсе алады. Ұлттық тестілеу орталығының Қостанай филиалында айтқандай, ауа райы тұрақты құбылып тұратын солтүстік өңірімізде қысқы тестілеуге қатысуға ниет білдірушілер көп емес. Толығырақ тілшіміз тарқатады. Кеше ұлттық бірыңғай тестілеудің қысқа кезеңіндегі соңғы күн болды. 21 қаңтардан бері 1885 адам тестілеуден өтті. Ұлттық тестілеудің Қостанай филиалында түсіндіргендей, облыс бойынша ұлттық бірыңғай тест тапсыру үшін екі бекет Қостанай мен арқалы қалалары таңдалды. Ауа райы жиі өзгереді. Облыстардың шалғай түкпірлеріне жету қиын, сондықтан қатысуға ниет білдірушілер аз. Биыл түлектерді тест тапсыру тәртібінің өзінде бірқатар өзгерістер күтіп тұрды. Соның бірі үзілістің 15 минуттан 3 минутқа дейін қысқаруы. Себебі көптеген балалар бұл 15 минуттың не үшін берілгені түсінбейді. Бұл санитарлық нормаларға сәйкес беріледі. Оқушылар 2 сағат отырады, шаршайды. Олар үзілісте дәлізге шығып, шулай бастайды, айғайлайды. Сондықтан бұл уақытты сәл қысқарттық, дейді ұлттық тестілеу орталығының жетекшісі Нұргелді Хасенов. Гаджеттер мәселесі де бар. Кіреберісте олар арнайы шкафтарға тапсырылады, бірақ бәрібірде мұны істей бермейді. Ережелер бойынша кез келген құрылғыларды пайдалануға тыйым салынғанымен, ережелердің орындалуы Қостанай филиалында да, Нұрсұлтан қаласындағы ахуалдық орталықта да бақыланады. Сонымен қатар сағатына бір рет түлек бетпердесін шешіп, жеке куәлігін камераға көрсетеді. Бұл тестіге сол адамның келгеніне көз жеткізуге мүмкіндік береді. Бүгінгі таңда Қостанай қаласы бойынша бар болғаны 4 оқушыны шығардық. Олар ұялы телефонды заңсыз алып өтпек болған. Бірақ біз телефонды аудиторияға келсе де, оларды пайдалануға мүмкіндік болмайтынын тағы бір рет қайталаймыз. 2 камера болды. Биыл бақылау үшін қосымша фронтальды камера орнатты, дейді Нұргелді Хасенов. Биыл Менделеев кесесінің қағаз нұсқасына келуге тыйым салынды. Нұргелді Хасеновтың айтуынша, егер түлек биология мен химияны таңдаса, оған ақпарат электронды түрде, сонымен қатар калькуляторда, яғни жүйелік блокқа кіргізілетін болады. Тағы да бір өзгеріс бар. Біз информатика пәнін қостық. Яғни ол келесі білім беру бағдарламаларының топтарына арналған. Информатика, ақпараттық жүйелер және ақпаратты қорғау. Бұл топтар үшін математика және информатика негізгі пәндерге айналды, дейді Нұргелді Хасенов. Наурызда ұлттық бірыңғай тест тапсырылатын пәндер тізімінде информатика пайда болады. Дегенмен ол әлі де пилоттық режимде. Осы пән бойынша тапсыру нәтижесі грантқа жарамсыз болады, деп атап өтті Нұргелді Хасенов. Колледждер қызметі облыстың бірнеше оқу орындары мен ірі кәсіпорындарының ынтымақтастығы 3 шақты меморандуммен қамтамасыз етілді. Және барлық тараптар мұны өзара тиімді деп санайды. Бұл студенттерге тәжірибе алаңын береді. Оқытушылар кәсіпорындарда тәжірибеден өте алады. Ал жұмыс берушілер өздерін кадрмен қамтамасыз етеді. Толығырақ алдағы бейнематериалда.
Қостанайда екі білім беру ұйымына Рудный құрылыс және Көлік колледжі мен Қостанай құрылыс колледжіне ірі кәсіпорындарға қамқорлық жасау туралы үш жақты меморандумға қол қойылды. Олар бұрында ынтымақтастықта байланысты, бірақ қазір оқу орындарының алдында бірқатар бизнес міндеттемелері құжатталған. Соның ішінде тәжірибеден өтетін орындармен қамтамасыз ету, кәсіпорындар базасында оқытушыларды даярлау, цехтар мен зертханаларды жабдықтауға көмектесу, ең бастысы түлектерді жұмысқа орналастыру. Бұл екі жаққа да өзара тиімді ынтымақтастық. Бізде әлеуметтік серіктестік, дуалды білім беру туралы келісім бар. Бүгінде жаңа кезеңге қадам бастық. Бұл меморандумға қол қою кезеңіне алғашқылардың бірі болып жеткенімді мақтан тұтамын. Бұл меморандум бізге басты әлеуметтік серіктесімізбен бірге олар үшін ең алдымен сапалы мамандар даярлауға мүмкіндік береді деп сенеміз, дейді Рудныйдың құрылыс және көлік колледжінің директоры Аманжол Сағынаев. Ал кәсіпорын басшылары кадр тапшылығына шық айтуда. Жыл сайын жұмысшы мамандықтары бойынша ондаған мамандар шығарылғанымен олар әлі де жеткіліксіз. Бүгін біз төтенше жағдайда деп айтпай қояйық, бірақ өте күшейтілген режимде жұмыс істеп жатырмыз. Ұрпақ алмасуы бар. Біздің компанияда 50-ден асқан адамдар көп. 300-ден басқа ұрпақ келуі тиіс. Біз зейнетке шыққанда ізімізді басатын мамандар қажет, дейді БКастро серіктестігінің директоры Валерий Полешко. Осылайша, дейді Валерий Полешко, өскелең ұрпақ тәжірибелі мамандарды тауып, білім мен тәжірибе алмасу тікелей өндіріс орнында болады. Сондай ақ кездесуде олар 9-шы сынып түлектерімен жұмыс істеудің тағы бір нұсқасын ұсынды. Кәсіптік бағдар беру тек колледж өкілдерімен ғана емес, болашақ жұмыс берушілермен де жүргізіледі деп жоспарланып отыр. Осымен бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі тәмәм. Алау арнасында амандықпен жүздескенше, қош сау болыңыздар.